Бисмиллахиррахманиррахим. Ата сөзі дарын бол, ақ уызға жарық бол, Абылайдай алып бол, Шоқан сынды жарық бол, атың шықсын алашқа. Абайға ұқсап милы бол, Құрманғазыдай күйлі бол, елдің қамын ойлайтын, Сұлтан Махмұттай сыйлы бол. Шөжедейін жыршы бол, Біржандайын әнші бол, Қажымұқандай елдің ері бол, бар ісіңе батыр бол. Әлихан атаңдай заңғар бол, Ахмет атаңдай абзал бол, Міржақыптай сырбаз бол, Мағжандайын маңғаз бол. Сәкен секілді сұңқар бол, Тұрар тектес тұлпар бол, Жамбылдайын дүлдүл бол, Күләштайын бұлбұл бол. Қанышқа ұқсап кемел бол, Бауыржандай батыр бол, Рақымжандай батыл бол, Марғұландай шежіре, Қасымдайын ақын бол. Бағың жанып әрдайым балапаным, жақсылармен жақын бол. Уа жаратқан ием, немерем тәуекелге, осы аталған Алаштың аталарының жолын бермей, ұлтжандылығын, парасаттылығын, білімін нәсіп етсін. Әулетіміздің атын шығарып қана қоймай, ата-анасының